Өткен демалыс күндері Павлодар облысында құс тұмауының жаңа ошағы тіркелген жоқ. Бұған дейін індет тараған Железинка және Тереңкөл аудандарындағы бірнеше ауыл карантинге жабылып, кең ауқымды вакцинациялау жұмыстары қолға алынған. Бұл екі ауданның да табиғаты құс өсіруге қолайлы, Өзенкөлге бай өлкеде халық қоны табыс көзіне айналдырған. Қауіпті кесел үй құстарын баудай түсірген білесіздер, Железинка ауданының бір ғана Жаңа Жұлдыз ауылында құс саны 4000-нан асады. Қазір оларды жою жұмыстары басталды. Мамандар 3-4 күн ішінде қана аттыларды дәрімен ұйықтатып, арнайы пеште өртеп жібереді. Ауыл 21 күнге карантинге жабылды. Осы ауданға қарайтын Ақтау ауылында 1539 құс осындай жолымен жойылды. Ал көрші тұрған Тереңкөл ауданының Терафимовка ауылында бұл жұмыстар аяқталыпты. Онда 2378 құс өртелген. Ауданда құстарды егу жұмыстары жалғасып жатыр. 45765 құсқа вакцина жасалды. Індет ошағы тіркелген аймақтарды зарарсыздандыру жұмыстары қолға алынған және ветеринариялық қызметтің қатаң бақылауында. Жалпы облыс аумағында құс тұмауына байланысты ахуал тұрақты.